Әке, А, ақша беріңізші. Ақша? Балдарыммен қыдырайық деп едік. Е, осы сен балдарың бітпейтін болды. Соңғы рет. Мына соңғы рет. Өзің істеп тап ақша. 500 ақ. Бар, жетеді сол 500 теңге. Папау, М, ақша берші. Ақша? Иә. Не үшін керек еді? Қыздармен қыдырайық деп едік. Ай, так, 1, 2, 3, 5. 5000 бола ма? Иә, болады. Мә. Рахмет. Ертерек қайт, қызым. Аға, А? мен сұрайыншы. Сұрай бер. Екеуі де сіздің балаңыз ба? Иә. Неге балаңызға 500 теңге, қызыңызға 5000 теңге бердіңіз? Бала шағаң бар ма? Бар. Ұлың, қызың бар ма? Бар, кішкентай ғой. Есіңде болсын, есіңде болсын. Баланы тоқшылық бұзады екен, ал қыз баланы жоқшылық бұзады екен. Сондықтан да балама аздау ақша беремін, қызыма көптеу ақша беремін. Түсіндің бе?